Кеше қазығырта жеген қазақ азып барады. Халық даладағы тышқанды ағаш қабығының астындағы мүкті жеп қырылып жатыр. Ақын Мағжан Жұмабаев 1921-22-дегі солтүстік Қазақстандағы ашаршылықты осылайша сипаттаған. Алайда қазақ даласын қан қақсатқан аштық мұнымен бітпеді. 30-шы жылдары миллиондаған отандасымыз ішерге су жеуге нан табалмай өмірден озды. Толығырақ келесі бейнематериалда. 20-шы ғасырдың бірінші жартысында ұлтымыз күндіз күлкі, түнде ұйқыдан айырылды. Бар жоғы 15 жылдың ішінде 3 мәрте аштықты бастан кешірді. Алғашқысы 1917 мен 19-дың аралығында болды. Кеңес одағы құрылып, көшпелі халықтың мал-мүлкі сонда бірінші талан-таражға түсті. Жұртшылық есін енді жиғанда 1921 жылы әскери коммунизм саясаты қолға алынып, тұрғындардың тұрмыс жағдайын теңестіру басталды. Ол аздай Ресейдің Еділ бойындағы елді мекендерде де қуаңшылықтан бидай шықпай қалды. Орыс халқы тамақ іздеп темір жол арқылы Петропавлға ағылды. Солтүстік Қазақстан мемлекеттік архивінде сақталған материалдарды қарап отырсақ, сонда кей күндері пойызбенен, Ресейден келетін пойызбенен 500, 600, 1000, 2000 аш арықтар келіп тұрған. Кей күндері біздің темір жол вокзалында 5000, 10000-ға дейін ешқандай құжаты жоқ ашарықтарды қаптап жүргенін айтады. Жерлікті билік ашарықтарға көмек қолын созуға кіріседі. Солтүстік қазақстандықтардың алдынан тамақты жырып келген ресейліктерге ұсынады. Теңестіру кезінде мал-мүліктерінен айырылған көшпелі халықтың күйі тез ушығады. Осылайша қазақтар қырыла бастайды. Жер-жерде ашарықтарға көмек көрсету бойынша комиссиялар құрылады. Петропавлдағы кеңес төрағасының орынбасары ретінде Мағжан Жұмабаев тағайындалады. Күнделікті ауыл мен қалада өзегі талған адамдарды көрген ақын сол кездегі «Мир труда» газетіне Сарыарқадағы аштық деген мақала жазады. Барлық жағдайды баян етіп, халыққа көмек көрсетуді сұрайды. Қаланың маңайындағы ауылдардағы қазақтардың тамақтары түгел тартып әкеткен, малдары жоқ, егін шықпай қалғандықтан олар қалаға келіп, Петропавлдың көшесінде қырылып жатыр дейді. Мағжанның маңайындай сөзі бар, қазақ халқы азып барады дейді, азып кетті. Себебі кешегі қазақ арты шайнап отырған қазақ аш қалғандықтан даладағы тышқанның түрлерін жеуге болады ау деген нәрселерді тіпті ең аяғы ағаштың қабығының астында мүгі болады екен, соны жеп қырылып жатыр дейді. Ашарықтарға көмек көрсету бойынша республикалық комиссияны сол кезде Мұхтар Әуезов басқарған. Жазушының деректеріне сүйенсек, 1921-22 жылдары 1 700 000 адам тамақ табалмай көз жұмған. Тарихтан қанға боялған беттері мұнымен бітпейді. 1930-33 жылдардағы ашаршылықтың үшінші кезеңі қазақ халқын жер бетінен тіптен жойып жібере жаздады. Кеңес үкіметінің мақсаты да сол еді. Сталин Голощекинді Қазақстанға осы тапсырманы орындауға жіберді. Елімізде күштеп отырықшыландыру, ұжымдастыру басталды. Голощекин әр адам басына салық салды. Егін еге ме жоқ па, мал өсіре ме өсірмей ме, бәрі бір. Жанұялар мал, сүт, бірнеше пұт астықты тапсыруға міндеттелді. Уақыт өткен сайын талап күшейе берді. Осылайша ұжымдастырудың бас кезінде бір облыс 160 мың бас төрт түлік өткізуі тиіс болса, 3 жылдан кейін 1,5 миллион тапсырулары қажет еді. Бірақ қазақ жерінде миллиондаған мал емес, ашаршылықтың құрбаны болған миллиондаған өлік болды. Сол кездегі мемлекет қайраткері Ораз Жандосов Жамбыл облысы Сарысу ауданындағы жағдайды былайша сипаттаған. Ауылдарды аралаған кезімде мен ондаған күндер бойы жерленбеген мәйіттерді кездестірдім. Мен иттің етін жеген және онысын жасырмайтын бірнеше адамды кездестірдім. 10-шы ауылдан келе жатқан жолымда елсіз жапаннан 2 жасөспірімді көрдім. Олар қайдағы бір ескі жұрттағы атылған иттердің терісін алу үшін қалған өлімтіктеріне бара жатыр екен. 5 ауылда аштықтан жартылай сынған аяғы ауыр әйел маған жақын келіп, оған ит атып беруімді өтінді. 3 жылдың ішінде 3 400 000 қазақ ашаршылықтың құрбанына айналды. Оның ішінде 1 миллионы көрші елдерге босып кетті. Бұл кеңес үкіметінің ресми дерегі. Тізімге енбей қалған Сталин мен Голощекиннің кіші қазан төңкерілісінен қаза тапқандардың нақты саны әлі күнге дейін белгісіз. Эльмира Азадуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.